әңгімені жеке басының жаңалықтарынан бастаған әнші продюсер Дастан Оразбеков Орда тобының да жиналып қалған жаңалықтарын көрерменмен бөлісуді жөн көрді. Мінекі өзіміздің жеке шығармашылығымызбен, жеке концертімізбен жан жаққа қарай әйтеуір сапар шегіп жатырмыз. Енді алдыңғы сапарымыз Құдай қаласа тамыздың 11-нен бастап 17-сіне шейін Құдай қаласа бас Қазақстан тағы бір аралап өтуге бел буып отырмыз. Орда тобы жақын арада гастрольдік сапарларын бастайды. Қазақстанды аралаймыз. Сонымен бірге енді Құдай қаласа жақын арада Орда тобының жаңа бір әуені шығады. Бұл ән бұрынғы әннен өзгерек демекші. Тыңдарманның талғамынан шығатын топтың кезекті туындысы да мүлдем ерекше болмақ. Әрқашанда өзінің көрермендерін, жанкүйерлерін таңдандыратындай бір әуен. Жаңа бағытта, жаңа ырғақта болады. Сондықтан да енді қазіргі айтар айырмашылығым ол, біз енді ғашықсың ба деген ырғақтан кішкене бір тайғақтап, бір жаңа бағыт алып келсек па деп отырмыз. Сонымен махаббат туралы жырлаудан жалыққан ордалықтар бұл жолы ерекше тақырыпты таңдапты. Әннің атының өзі бір ерекшелік деп ойлаймын. Енді бірі бізге сын айтуы мүмкін, бірі не айтып отырсыңдар, қандай, не оймен ондай ат қойдыңдар. Топаз деп атадық әннің атын. Топаз деген тас та бар, топаз деген қазақтың ұғымы да бар. Сондықтан да оны кім қалай түсінетін, енді әнді тыңдай жата білер шығар деп ойлаймыз. Естіген құлақты елең еткізер бұл әннің атауының өзіндік себептері де жоқ емес. Сен ғашықсың ба? Ғашық болсаң жауап бер. Жауап берсең алып кет деген сөз. Сөйтіп келіп. Енді соған қарағанда ары қарай махаббат жалғаспай болған болу керек. Сондықтан кейін немесе қыз немесе жігіт топассың деп айтқан шығар деп келтірген. Ең бастысы ән әлі жазылып біткен жоқ. Халық арасына әлі тарай қоймаған туындының алдағы уақытта атауының өзгеруі де әбден мүмкін. Әйтпесе ордалықтар қып-қызыл өсек пен сағын сындырар сынның астында қалуы да ғажап емес.